Сәлеметсіздер ме, құрметті тыңдаушылар. Сіздермен бірге бүгін жүрек дауысы подкастымызды бастаймыз. Подкастымыздың қонағы Аманғосова Аңсаған. Саламатсыз ба Аңсаған? Саламатсыз ба апай, қайырлы күн. Шақырғаныңызға көп рахмет. Көңіл күйің, денсаулығың қалай? Бәрі жақсы, рахмет көп. Керемет. Енді Аңсаған бүгінгі подкастта саған көптеген сұрақтарға қойып, сұрақтарға жауап алғым келіп отыр. Яғни сен қысымды алғашқы қашан сезіндің? Қысымға тоқталатын болсақ, жалпы мен белгілі бір тараптан қысым сезінбедім. Яғни мен әрқашан өзіме ұнаған іспен айналсам, және сол ісімді айналамдағы адамдар, әсіресе ата-анам қолдайды. Сол себепті жан-жақты қысым, өз-өзімді іштегі қысым сезініп, ондай менде сезім болған жоқ. Өте жақсы, керемет. Енді осыған мен тоқталып кетейін қысқаша. Қысымды сезіну қалыпты нәрсе ол. Әр адам ең бастысы ішкі жан дүниесіндегі сол сұрақтар қалып қоймау керек деп ойлаймын. Саған алдағы өмірде осындай ішіңде қалдырмай шығарып, ата-анаңнан қолдау алады деп ойлаймын. Келесі сұрағым саған, жоқ деп айту қиын ба? Қиындау әрине, себебі адамның көңілі кішкене маңызды ғой. Бірақ жалпы мен өзіме келетін болсақ, өзім қаламай тұрған жерде мен жоқ деп айта аламын. Себебі біреудің көңіліне қарап, өз қалауымды шектей алмаймын. Өте жақсы, керемет. Жоқ деп айту эгоизм емес, ол әр адамның жеке шекарасы деп ойлаймын. Әр адам өз шекарасында жоқ деп айту керек деп ойлаймын, қажет деп ойлаймын. Келесі сұрағым, достарының пікіріне тәуелді боласың ба? Өте қызықты сұрақ, бірақ достарымның пікіріне ешқашан тәуелді болмағанмын. Себебі мен үшін ең маңызды ол ата-анамның пікірі және өзімнің пікірім. Ал достарым, тағы басқа сияқты адамдардың пікірі мені қызықтырмайды. Яғни бұл жерде жасөспірім кезінде достарыңа тәуелді болуың мүмкін, өйткені сенің ортаң, бірге сабаққа барасыңдар, бірге үйірмелерге барасыздар, бірге көп уақытты достарыңмен бірге өткізесің, сыныптастарыңмен бірге. Өз құндылығыңды мен мақсатыңды анықтау үшін өте өз неңді достарыңның арасында тәуелді болмауың керек деп ойлаймын. Өйткені сенің мақсатың бар, алға қойған құндылығың бар бойыңда. Соған байланысты әрдайым достарыңның арасында жақсы, беделді болуыңа тілектеспін. Бүгінгі подкастқа қатысқаның үшін көп рахмет. Алдағы уақытта сәттілік тілеймін. Рахмет сізге де көп қонақ қылып шақырғаныңызға. Сау болыңыз.